Кешелі бері елордада өтіп жатқан Астана процесінің жетінші кезеңі қорытындысы бойынша Иран, Ресей және Түркия өкілдері кепіл мемлекет ретінде бірлескен мәлімдеме жасады. Соған сәйкес тараптар мамыр айында Астанада қол қойылған Сирияда қауіпсіз аймақтар құру жөніндегі меморандум талаптары нәтижелі орындалып жатқанын атап өтті. Сондай-ақ Ирак пен Левант лаңкестік тобы мен Джабхат ән-Нусры, Әл-Каида секілді ұйымдарға қарсы күресте едәуір ілгерілеушілік байқалғаны айтылды. Бұған қоса өзара сенімді күшейту, тұтқынға алынғандарды босату және қайтыс болғандардың мүрдесін іздеу қолға алу бастамасы көтерілді. Ал бұл бағыттағы жұмыстарды одан әрі жалғастыру үшін Астана процесінің 8-ші кезеңін 1990 айында өткізу туралы шешім қабылданды. Кепіл мемлекеттер Сирия жерінде зорлық-зомбылық төмендегенін айтып өтті. Терроризмге қарсы күрес алға басты. Сирия ахуалын әскери жолмен шешу мүмкін емес. Тараптар Женева процесінің аясында Ресей Федерациясының ұлттық диалог конгресін өткізу туралы ұсынысын талқылауға дайын. Қарсыластар өзара сенімді нығайтуы және марқұмдардың мәйіттерін беру туралы келіссөз жүргізуі тиіс. Мәлімдеме әзірлеушілері 7-ші Астана процесінің өте жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын ерекше атап өтті. Қазақстан президенті мен үкімет алғысын білдірді.